Сәлем баршаңызға. Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге тауықтың төс етін осылайша етіп ерекше жасалуын көрсететін боламын. Менімен бірге болып видеоны соңына дейін қарап көріп шықсаңыздар болады. Сіздерге міндетті түрде осы асымыз ұнайды. Бұл жерде тауықтың төс етін мариновать етіп, осылай арнайы ағаштан жасалған шпажкеге тізіп, духовкаға пісіріп шықтым. Бізге алдымен керекті тауықтың төс еті. Бұл жерде 600 грамм етімізді осылайша етіп, үлкен-үлкен етіп турап аламыз. Ал ендігіде тауығымызға керек дәмдеуішті салатын боламыз. Бізге керекті тұзымызды және кішкене шашлик приправамызды салдым, паприка салдым, қара бұрыш саламыз және 25 миллиграммдай кішкене сұйық майымызды құятын боламыз және соевый соус, және кепкен чесноктан бір жарты қасықтай салдым және зеленімізді турап ішіне салып барлығын бірге араластырамыз. Кішкене лимонның соғынан құйып жердім және свежий чесногымыздан 1-2 талын турап осылайша етіп салып мариновать етіп аламыз. Ал ендігіде керекті бізге 2 жуамызды осылайша етіп, 1 жуаны 4-ке бөліп аламыз және 2 болгар бұрышы және 1-4-5 кіші қызанақ керек болады. Барлығын осылайша етіп, үлкен-үлкен етіп турап аламыз.
Міне көріп тұрғандай 3-4 картошкамызды осылай жұқаша етіп турап, пергамент қағаздың үстіне барлығын тізіп төсеп шығамыз. Бетіне шпажкадегі дайын тұрған етімізді қойып пісіреміз. Өйткені ет піскенде барлық сөлдері картошкаға сіңетін болады. Бұл духовкада бір 45-50 минутта піседі. Пісер кезде бетіне пергамент қағаз қойып пісірдім мен бір жарты сағаттай. Содан соң пергамент қағазымызды алып 10-15 минут тағы да бетін ашып духовкада пісіріп алатын боламыз. Ал міне көріп тұрғандай асымыз толық дайын болды. Өте дәмі ерекше болып шықты. Мына картошкаға барлық еттегі сөлдеріміз сіңіп, картошкамыз де жұмсақ, етіміз де балғын жұмсақ болып пісті. Дәмі енді ерекше болды. Осылай жасап, менің рецептіммен жасасаңыздар еш өкінбейсіздер. Отбасыларыңызды осылай ерекше астар жасап қуантыңыздар. Алдағы уақытта көптеген видео рецепттермен бөлісетін боламын. Менімен бірге болып, видеоны соңына дейін қарап, қолдау көрсетіп отырған жандарға мың алғыс. Лайк басып, комментарияға пікірлеріңізді жазып кетуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, ас болсын. Рахмет.